Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін испанский чизкектің ең оңай әрі ең сәтті рецептімен бөлісемін. Жасалуына небәрі сіздің 5-ақ минутыңыз кетеді. Идеальный Сан-Себастьян ортасы жұп-жұмсақ болып, қасықпен бетінен жүргенде сондай нәзік болуы тиіс. Ал сондай нәтижеге жеткізу үшін небәрі жарайды. Видеоны соңына дейін қарасаңыз, бәрін түсінесіз. Әр аптада шығатын видео рецепттерді жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Ең бірінші формаға пергаментті төсеп аламын. Мен өз әдісімді көрсетемін. Осылай пергаментті формаға келтіру мен үшін оңайырақ. Жай ғана суға бір батырып алып, абайлап ашып противеньге орналастырамын. Енді ыңғайлы ыдысқа рецептте көрсетілген барлық ингредиенттерді саламын. Құрамдардың нақты мөлшерін әдеттегідей видеоның төменгі жағынан таба аласыздар. Бір-бірімен жақсылап араласу үшін барлығы міндетті түрде бөлме температурасында болуы тиіс. Блендермен жақсылап еземін, араластырамын. Арасынан ауасын шығару үшін ең соңында венчикпен бір араластырып алдым. Әрине олай жасау шарт емес. Енді дайын формаға құямын. Алдын ала 180 градуста қызып тұрған пешке 15 минутқа жіберемін. Сосын 220 градусқа көтеріп 5-10 минут арасында ұстаймын. Яғни бетін біраз күйдіріп алу үшін. Пештен алмастан бұрын тексеремін. Видеодағыдай қозғалтқанда іші былқылдап тұруы қажет. Шығарып, бөлме температурасына дейін суытамын. Содан соң кем дегенде 3-4 сағатқа немесе бір түнге тоңазытқышқа жіберемін. Келесі күні формасынан шығарып, абайлап пергаментін алып, ұсынатын ыдысыңызға орналастырасыз. Қалауыңыз бойынша бетін қант ұнтағымен, әртүрлі жидектермен, шоколадпен әсемдесеңіз болады. Немесе мен сияқты дәл ұсынар алдында ерітілген шоколадпен беріңіз. Достар, каналыма қолдау көрсету үшін лайк басып, комментарийде алдағы уақытта менің арнамнан қандай рецепттер күтетіндеріңізді қалдырыңыз. Маған сеніп, менімен бірге болғандарыңызға рахмет.